Саламатсыздар. Менің аты жөнім Пралиева Жанар Сейдахметқызы. Мен Камшат Бижігітованың кітабын осы апрель айында парақшалардан қарап отырып таныстым. Сөйтіп бірдестен звондап, маған оның кітабы ұнады, сатып алдым. Бұл кітапта бәрі айтып жатыр ғой, көптеген кітаптар оқимыз, психологиялық кітаптарды, бәрі орыс тілінде. А мынау Камшаттың кітабы қазақ тілінде жазылған, өте оңай, жеңіл тілде жазылған, қарапайым халыққа арналған. Әрбір адамның жүрегінен тез орын алады. Бұл кітапты оқыған кезде біз күнделікті өзіміздің қалай өмір сүріп жүргенбіз, ең ең жеңіл, оңай түрінде, но бірақ біз оны мән бере бермейді екенбіз. Біз осы кітапты оқыған кезде мен қайтадан өмірге басқаша қарай бастадым. Мен туған туысқандарыма да осы кітап туралы айтып, оларға да бердім. Рахмет, Камшат, қазақ халқына еңбегін сіңіп жатыр. Бұл кітап қазақ халқына өте керемет, керек дүние.